Тани Мериде исти сақтаңыздар. Симон Липердің үйінде Бетаниде бола тұра, етке отырғандай Шпигаттың жақпа майының алебастыр қорабы өте қымбат әйел келді. Және ол қорапты тежеп басына құяды. Өз ішінде наразылығы барларда болды. Және ол жақпа майдың бұл қалдықтары неге жасалды? Ол үшін 300-ден астам пенске сатылып, кедейлерге берілген болуы мүмкін. Және олар оған қарсы моржия жасады. Бұл Жебрейіл жалғыз болсын, неге қиындық туғызады? Бұл маған жақсы жұмыс істеді. Біз үшін әрқашан сізбен бірге кедейлер бар. Ал қашан болса да оларға жақсылық жасауы мүмкін. Ол не істей алатынын істеді. Ол менің денесімді жерлеуге, анонимді ету үшін алдын ала келеді. Мен сізге айтарым. Бұл Інжіл бүкіл әлемде қай жерде уағызталса да, бұл да оның мемориалы үшін айтылуы тиіс. 4-3-9 белгісі. Жебрейіл Христос құтқарады. Ол ұлын алға шығарып, оның атын Жизас деп атайсыз. Ол үшін ол өз халқын күнәларынан құтқарады. Матеу 1:21. Бай үшін әлемді соншалықты жақсы көрді. Ол өзінің жалғыз бейгілі ұлын берді. Оған кім сенсе де жойылып кетпеуі керек, бірақ мәңгі өмір сүруі керек. Жон 15:16. Жебрейіл оған, мен жол ақиқат. Өмір бірде бір адам әкей келмей. Рахмет. Жон 14:6. Қай ешбір жерде құтқару жоқ. Себебі ер адамдар арасында, Гераклдың астында берілген басқа атау жоқ. Сол арқылы бізді сақтап қалу керек. 4:12 актілер. Мен сізге ең алдымен алғанымды. Христостың біздің күнәларымыз үшін сценарийлер бойынша қалай қайтыс болғанын жеткіздім. Ал ол жерленді. Және сценарийлер бөлінді. Дерде оның қаны арқылы сатып алу. Күнәларды кешіру, оның жеңілдігінің байлығы бойынша, Ефесянс 1:7. Толық түсінуге тиіс 4 ақиқат бар. Бір, Құдай сені соншалықты жақсы көреді. Сені өзімен бірге Гераклда мәңгілік өмір сүргісі келеді. Бай үшін әлемді соншалықты жақсы көрді. Ол өзінің жалғыз бейгілі ұлын берді. Оған кім сенсе де жойылып кетпеуі керек, бірақ мәңгі өмір сүруі керек. Жон 15:16. Ол өзімен бірге мол әрі мазмұнды өмір сүруді қалайды. Ұлықшы емес, ұрлық үшін, өлтіру үшін де, жою үшін де келеді. Мен олардың өмірі болуы мүмкін. Және оларда көп болуы мүмкін. Жон 10:10. Маған қарамастан, көптеген адамдар мағыналы өмірді бастан кешірмейді. Және олардың мәңгілік өмірі бар жоғына сенімді емес. Себебі. Екі адам табиғаты бойынша күнәсіз. Сондықтан ол Құдайдан бөлініп шыққан. Әрі күнәға батқан. Қашаға күнә беріп, Құдайдың даңқы қысқа келеді. Римдіктер 3:23.
Ақшаға деген сүйіспеншілік үшін барлық зұлымдықтың түбірі. 1 Тимотей 6, 10. Кінәнің жалақысы өлім. Кінә жалақысы үшін өлім. Римдіктер 6, 23. Бетте өлімнің екі түрі көрсетілген. Дене өлімі. Ерлерге бір рет өлу үшін тағайындалғандықтан, бірақ осыдан кейін пайымдау. Иврит 9, 27. Жаһанды құдайдан рухани өлім немесе мәңгілік бөліну. Бірақ қорқынышты, әрі сенімсіз, ал абыржыған, ал кісі өлтірушілер, сорлылар, пір тұтушылар. Және барлық арыстандар отпен және қалың таспен жанып жатқан көлде өз бөлігін иеленуі тиіс. Бұл екінші өлім. Револьвер 21, 8. Бір адам өзінің күнәсінің кесірінен құдайдан бөлініп кетер болса, онда бұл мәселенің шешімі неде? Біз көбіне шешім деп ойлаймыз. Дін – жақсы еңбек, жақсы тәртіп. Бірақ құдайдан бір ғана шешім бар. Жебрейіл Христос – Гераклдың бірден бір жолы. Бұл құдайдың декларациясы. Жебрейіл оған – мен жол, ақиқат, өмір бірде бір адам әкей келмей. Рахмет. Джон 14, 6. Біздің күнәларымыз үшін толық жаза төледі. Христос үшінде бір кездері күнәға шалдыққан әділетсіздер үшін ғана ол бізді құдайға әкелуі мүмкін. Флешмобта өлім жазасына кесіледі, бірақ рухпен тездетілді. Күндерде оның қаны арқылы сатып алу, күнәларды кешіру, оның жеңілдігінің байлығы бойынша Ефесиялықтар 1:7. Оның мәңгілік өмірге уәдесі бар. Бұл ұлының мәңгілік өміріне сенетінін айтады. Және ол ұлы өмірді көрмеуге тиіс деп санайды. Айдың Рафина оған бағындырады. Джон 15, 36. Мына жалақысы үшін өлім, бірақ Құдайдың сыйы біздің Лорд Иса Христос арқылы мәңгілік өмір. Римдіктер 6, 23. Біз құтқарылу үшін Жебрейіл Христосқа сенуіміз керек. Біздің құтқарылымымыз Жебрейіл Христосқа деген сенім арқылы Құдайдың гравитациясына байланысты. Еңілдік бойынша сен сенім арқылы құтқарылады. Және бұл өзіңіз емес. Бұл Құдайдың сыйы. Жұмыс емес. Кез келген адам мақтануға тиіс емес. Фесиялықтар 2, 8, 9. Де кім Лордтың атын шақырса, құтқарылуы тиіс. Римдіктер 10, 13. Өнер намазы. Мұ сеніммен дұға етіңіз. О, Жебрейіл, мені сүйгеніңіз үшін көп рахмет. Мен күнәгер екенімді мойындаймын, және сізден кешірім сұраймын. Қаста қаза тапқаныңыз, жерленгеніңіз, менің барлық күнәларыма ақы төлеу үшін қайта өрлеуіңіз үшін рахмет. Мен сізге менің лордым және құтқарушы ретінде сенемін. Мен сіздің мәңгілік өмір сыйыңызды қабыл аламын және өз өмірімді сіздерге тапсырып жүрмін. Барлық пәрмендеріңізге бағынуға және сіздің көз алдыңызда қуануға көмектесіңіздер. Мен
Eğer Jibril Hristos'a sinseniz, sizge kelesidey jağday orın aldı. Şimdi Kudaymen mängilik ömür sürüp jatırsın. Bu meni jibirgen erik jegi, ulun görüp, oğan senetin her bir adam mängi ömür sürüü mümkün. Men onu soñgı künü köteremin. Jon 18:40. Barlık künäların tölenip keşirim sırat. Ötken, bugün, bolaşaq. Aq bul kisi künä üşin bir kurbandıqtı mängi sunğan soñ, Kudaydın oñ koluna otırdı. İbrit 10:12. Kudaydın köz aldında jana jasampazdıq. Senin jana ömürinin bastauı. Sonduktan kanday da bir adam Hristos'ta bolsa, ol jana jaratılıs. Eski närseler ötüp ketet. Ärine, barlıq närse jana bolıp kelet. 2 Korinfter 5:17. Siz Kudaydın balası boldınız. Ama onu kanşalğanımen, olarga Kudaydın uldarı boluğa belip berdi. Tıpkı onun esimine senetindirge John 1:12. Jaqsı eñbektir bizde kutkarıp kaludun jolu emes, kutkarluğumuzdun dälele nemese jemisi. Biz üşin biz Hristos jebreyinde jaqsı şağarmalarga kurulgan onun eñbek şeberligimiz. Onu Kuday biz olarda serwendeuimiz kerek dep tağayındaganga deyin uaqızdaydı. Efesiyalıktar 2:10. Sau bol.